Баршаңызға сәлем. Бүгін бізде 100-ші сабақ мазмұндама, көктем және наурыз тақырыбы бойынша мазмұндама жазып көрейік. Көктем жаңару мезгілі. Көктем табиғаттың жаңаратын тамаша мезгілі. Қыстың қатты суығы кетіп, күн жылынып, айналаға жан біте бастайды. Бұл мезгілде табиғат оянып, ағаштар бүршік жарады. Шөптер көгереді, дала гүлдерге толады. Құстар жылы жақтан қайта оралып, табиғаттың сәнін келтіреді. Адамдар да аязды қыстан аман-есен шыққанына қуанып, ерекше көңіл күйде болады. Көктемгі наурыз мейрамы бұл мезгілдегі қуанышты арттыра түседі. Маған көктем мезгілі қатты ұнайды деп, осылай көктем тақырыбында біз мазмұндама жазсақ болады, иә? Енді осы мазмұндама бойынша былай сұрақтар құрастырамыз. Көктем қандай мезгіл? Қыстан кейін табиғатта қандай өзгерістер болады? Құстар көктемде не істейді? Адамдар көктем келгеніне қуанады ма? Көктемдегі ерекше ұлттық мерекеміз қандай? Көктем саған ұнайды ма? Неліктен деп мазмұндама бойынша сұрақтар құрастырып айтсақ болады, иә? Енді наурыз мейрамы бойынша мазмұндама. Наурыз көктемнің келуін, жаңаруды білдіретін керемет мейрам. Бұл мереке 22 наурыз күні аталып өтеді және күн мен түннің теңелуіне сәйкес келеді. Наурыз бірліктің, молшылық пен жақсылықтың мейрамы. Бұл күні адамдар бір-біріне жылы лебіздерін білдіріп, қонаққа барып ұлттық тағамдар дайындайды. Ең басты тағам наурыз көже. Ол 7 түрлі дәмнен жасалады және молшылықтың белгісі саналады, иә? Қазақ халқымыз үшін ерекше мереке наурызда ұлттық ойындар ойналып, ән айтылып, би биленеді. Адамдар реніштерін ұмытып татуласады. Өйткені наурыз мейірімділік пен достықтың мерекесі деп, наурыз тақырыбында өзіміз осылай мазмұндама жазсақ болады екен, иә? Енді осы мазмұндама бойынша сұрақтар немесе жоспар құрастыратын болсақ, былай айтсақ болады. Наурыз қандай мейрам? Наурыз мейрамы қай күні тойланады? Адамдар бұл күні не істейді? Наурызда дайындалатын ас түрі қандай? Наурыз көже неден жасалады? Наурыз мейрамы саған ұнайды ма? Бұл күні қандай дәстүрлер, ойындар болады деп сұрақтар құрастырамыз. Осымен біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Каналға тіркеліп, қоңырау белгісін басуды ұмытпайық, иә? Келесі сабаққа дейін сау болыңыздар.